жоқ, не пранкмен ғой. Мәрі өткенде мен қазір мен құдайдың атымен ант айта аламын, мен қазір еріксіз тіреліп тұр, бірақ намысым жібермейдір. Неге? Өте қатты жалғыз сезінгеннен кейін келдім, чтобы дос табуға. И мен түсінетін жар табуға дедім шынымен. Хайп бөлек, иә, ол танымалдылық, өзімде қабілетім бар екенін білемін. Уақыты ол параллельно жүреді да, ол болғаннан кейін ол халық сол тараптан көреді, сөйтіп қабылдайды. Бірақ мен стресстен шығуыма осы бір болайық болды. Өйткені мен келе салып өте тұйық болдым, байқасаңыздар, еске білу. Өте кәдімгі серьезно түрде бітіп отырмын. Тіпті әке шешеммен сөйлесуден қалып кеткен кездерім болды. Бірақ мына жерге келіп андай көңілді қойылымдар ойнап ойнап, ортам өте керемет болды менше. Ойнап, сондай ашылдым. Жалғасын біздің Айту каналымызда көре аласыздар.